Бүгінгі біздің бағдарламамызда көне қаланың қазу жұмыстарын жалғастыра отырып, бізге белгісіз тағы қандай сырлары бар екенін білуге тырысамыз. Осы қаланың 18 мұнарасы болған. Мынау қазіргі біздің тұрған жеріміз. Бұл қаланың оңтүстігіндегі мұнарасы ғой, түсініп отырсың ба? Бұл өзі жалпы мұнараның биіктігі, бұл құлаған жерінде неден де белгілі. Мұнараның қазіргі біз тұрғаны биіктігі тағы да бір 4 метрге жуық болған. Сонда 8 метрлік болған ғой мұнараның өзі. Мұнараның өзі 8 метр болған. Содан кейін мұнараның өзі мынау шеңбер сияқты болып келеді, шеңбер сияқты болып келеді. Содан кейін мынау әрбір бұрышындағы мұнаралар басқа мұнараға қарағанда биіктеу болған. Өйткені мынау құлаған топыраққа қараған кезде ана топырақтар басқаларынан қарағанда мұнардың топырағы көбірек. Содан кейін бұл енді мынау төрт бұрышындағы мұнара. Бұл өзі кейде бұл басқа мақсаттарға да қолданған. Мынау жаугершілік кезінде жаңағы от жағылған деген, сода бір әлгі бір тағы бір жарық беретін орын болған дегенде мәліметтер бар. Сондықтан мұнараның мұнарасы осындай. Ал енді осы мұнараның өзі сіз жаңа мен сізге айттым. Мынау байқадыңыз ба міне? Мынау қазіргі қаланың шағынан келгендегі мұнараның қазір бөлігін көреміз. Бұл өзі мына байқадыңыз ба? Бұл да былай шеңберленіп келген. Содан кейін мынау қаланың қабырғасы осыман жалғастырып салынған. Сондықтан мынау жалпы мұнара да мынау қаланың қарлықтар кезеңінде тұрғанда бірге салынған. Өйткені сіз байқадыңыз ба? Мынау қаланың қабырғасы, мынау кейін кезде сол мына қарахандар дәулеті болсын, қарлықтар мемлекетінің кезінде осында осы қалаға әлгі жабыстырып мынау не салған, үйлерді салған. Қала архитектурасының ең бір құрамдас бөліктерінің бірі бұл мынау қаланың қабырғалары, үйдің қабырғалары. Ал енді бұл қаланың жаңағы қабырғалары, мен айттым жаңа 4 метрге жетті дедім, 4 метрге жетті дедім. Ал ішінде осыған ендіріп, тағы да үйлердің қабырғасын салған. Кейбір қалаларда болады, тек қана сол жабыстырып оған сала береді. Бөлек не салынбайды, қабырға салынбайды. Ал бұл қалаға қарап отырсың, мына үйдің, көрдіңіз ба, тағы да шарт метр, тағы да қабырға салып, одан кейін барып үйдің құрылысын бастап отыр. Сондықтан бұл қаланың архитектурасы кішкене өзгешелеу болып кеткен. Бұған енді бірінші себептер айтуға болады, бұл қала өзі мынау тауға жақын. Екінші, мынау жаугершілік уақытысы көп болды, қандай қилы замандар болды. Сондықтан бұл енді қала үлкен бекіністе болған. Мен кейбір жерлерде жаздым, бұл қала басында көп қалалар, бұл басында бекініс ретінде салынады. Сондықтан қаланың қабырғасы. Осы қаланың төмен қабат салынғанда қабырға бірге салынған. Одан кейін бұл қабырғаны өзгертпеген. Ал енді мынау сонша көп мұнараның болуы. Бұл көптеген жағдайларға байланысты болуы мүмкін. Жаңа мен бір сөзімді айтып кеттім. Мынау қабырға дегеніміз көбінесе жаңағы жарық беру, басқа да бір нәрселерге қолданылған.
әлде мынау қабырғаларды толық ашқан кезде бұл туралы біз мәліметті көп аламыз. Жоғарғы бөлігі деп айтамыз, соңғы уақытында өмір сүрген уақытысы бұл Қалахан дәуірінде болған. Жалпы Қарахан дәуірі бұл Қазақстан жерінде қалалардың дамуының ренессанс қайтырлеуі дейді. Міне осы мынау 9-шы ғасырдың аяғы 10-шы ғасырдың ортасынан бастап 10-шы, 11-ші, 12-ші ғасыр толығымен бұл Қазақстан жерінде 176 қаланың қайтадан салынуы, олардың өрдеуі болған, олардың дамуы, сол жердегі мәдениеттің, қала мәдениеттің дамуы. Бұл сол кездегі, мысалы, мынау тек қана Орта Азияда емес, бұрында тек қана Орта Азияда болды деген, Қазақстан жеріндегі сол көп қалалар өздерінің құрылысын қайта өзгертті. Кейбір қалалар қайта салынды. Ол жердегі мынау көптеген шеберханалардың салынуы қалаларда. Содан кейін мынау мал шаруашылығының өнімдерін өңдеу. Бұл өңдеу мәселесі. Қазіргі кездің өзінде біз кейбір нәрселерді жоғалтып отырмыз ғой. Ал сол кездерде мынау қалаларда сол шыққан бұйымдарды өңдеу мәселесі қатты жолға қойылған болатын. Мынау қазіргі көріп отқандарыңызда, мысалы, осы жерде мынау жүзім шаруашылығы өте жақсы дамыған болатын. Жүзім шаруашылығы, содан кейін бұл жерде мынау темірден жасалған бұйымдар, үшіншісі шыныдан жасалған бұйымдар. Мысалы, Еуропаның өзінде шыныдан жасалған 13-ші ғасырдың аяғы 14-ші ғасырдың басында болса, Қазақстан қалаларында шыныдан жасалған бұйымдар 8-ші ғасырдың аяғы 9-ші ғасырдың басында шыныдан бірнеше, бұл тек қана мысалы әлгі химиялық заттар не үшін үйдің өзіне қолданатын, мысалы мынау әлгі ас бөлмелерге қолданатын, адамның күнделікті қажетті, өміріне қажетті мынау бұйымдарды жасау осы қалаларда жақсы қолданылған болатын. Содан кейін бұл жерде қаланың халқының тұрмысына екінші бір әсер еткен осы қалаларда халықтардың көп мынау конфессия дейді ғой, мынау көп діндерді ұстауы, олардың бәрінің бірігіп тұруы, содан кейін мынау әлгі соның арасындағы мынау толеранттық, төзімділік деген сөз бар. Осы халықтардың бір бірімен өте достықта тұруы, өйткені бір қаланың ішінде бірнеше діндердің өкілдерінің өзінің қажеттік нәрселері, бұл үште мысалы неге байланысты түркі дінінің негізгі біздің халықтың алғашқы кездегі жаңа мынау тәңірге табынуы, одан кейінгі мынау будда дінінің ғибадатханаларының кейбір бөліктері, үшіншіден мынау содан кейін мынау христиан дінінің нестериандардың осы қалаларда бірнеше крестердің табылуы, мысалы сүйектен жасалған, содан кейін мынау керамика бұйымдарындағы крестердің болуы бұл жердегі халықтардың бірнеше конфессияда болғанын көрсетеді. Көріп отырғаныңыз бұл тандыр. Енді қазіргі дейін ат сақталып қалған. Бұл тандыр дегеніміз негізі мында нан пісірген. Мынау енді тандыр кішілеу. Бұл енді бір жанұяның тандыры. Енді жанұяның
жанұяның санына байланысты болады. Мысалы, мынау екі адам, үш адам соған арналған. Енді нанды күндеп сүрген, өткені мынау сықарып отсыз, от мынау мына жағынан жағылады. Сон бұның өзі, таңдың өзі дөп дөңгелек болып келеді. Сон келетті мына жерге, нан байқадыңыз ба, мынадай қамыр жабыстырады. Одан кейін піскеннен кейін ала береді. Мұның таңдырдың үсті ашық болады өзі. Үсті ашық болады да, барлық жер емес, мынау былай неге сүйіленіп келеді да, мынандай үстінде тесігі болады. Сол жерден нанды салады. Одан кейін оны бетін жапқанда, оның нан піскен кезде қайсысынан жеп бетінен алып, неғылай берген. Мынау қазіргісі мынау көрдіңіз ба, мынаны жабысу үшін мынандай осындай мынау сызықтары болады өзі. Міне бір шетінен бұл ою сияқты, екіншісінен мынау осындай әлгі қатты жақсылап жабыстырған. Ал мынаны байқадыңыз, мынау көп жанғандықтан көрдіңіздер ме, әбден күйген, әбден күйген. Мына қышқы мұраға ұқсап кетеді. Содан кейін мұның енді басқалардан гөрі көбінесе осыны құйған кезде тасты көп араластырады. Өйткені тас дегеніміз, сіз білесіз, мынау ыстыққа әлгі қатты ұстайды не қылып тұрған. Біріншіден құлап қалмайды, екіншіден тас қосылғаннан кейін мынау тандырдың әлгі ішіндегі ыстығы көпке дейін сақталып тұрған. Осының барлық тандырлар, осының қаланың ішінен біз қазір 30-ға жуық тандырлар таптық. Осындай қалпына келгенде бар, кейбіреуі қазір қалдырып кеткендер бұзылып кетті. Бұлардың енді көбінесе ішін ашса көбі құлап қалады. Сондықтан аз ғана тандырлар бар осында. Мынау біреу, ана жақта бір, тағы да бір, екі үшеуі бар. Олар әлі күнге дейін сақталып тұр. Ал енді біздің қазіргі оңтүстік жағымызда Ұлы Жібек жолы жүріп, содан кейін мына жақта қазіргі мынау қазіргі атпен қалып қалған қаскелең, одан кейін одан ары қарай мынау кәдімгі Алматы қаласы, Тарғыл қаласы, осы қалалардың бәрі брендтікте жатыр. Бұл қалалардың өзінің мынау архитектурасы жағынан, салыну мынау әдістері жағынан, содан кейін мынау өздерінің жаңағы көлемдері жағынан бұлардың бәрі бірдей. Соның мынау қаланың орталық бөлігі біз цитадель дейміз. Соның қаланы айналай қоршаған үйлер, усадьбалар, жаңағы үлкен-үлкен жаңағы мешіттің орны, болмаса шеберханалардың орны осы қаланың сыртына салынған. Содан кейін мынау қала өзінің әлгі мынау ортазар кез болып үш жағынан орғазылған. Үш жағынан орғазылған. Кейбір қалаларда төрт жағынан да салынады. Бұл қалаға төртінші жағынан салынбаған себебі оның ар жағында қастек, үлкен қастек өзенің арқылы батыр, ағылы батыр. Ал енді қаланың өзі бұл өзі үш бөліктен тұрады. Мынау орталық бөлігі, содан кейін мынау жаңағы мәдени құрылыстарды жаңа салынған үлкен үйлер, содан кейін мынау ауыл шаруашылық бөлімі деген болады. Бұл қаланың ауыл шаруашылық бөлігі қазіргі 30-40 гектар деген жерді алып жатыр. Міне сондықтан қаланың өзінде жаңағы жер шаруашылығына айналысқан, өткен мынау табылып жатқан материалдар үлкен жер шаруашылығына айналысқанын көрсетеді. Ал енді бұл жерде шыққан шыны ыдыстар мынау Жібек жолының күре тамырында орналасқан қала екенін көрсетіп отыр. Содан кейін тағы бір айта кететін жағдай осындай қалалардың қазіргі біздің мынау іле алатауының баурайында орналасқан бір азығына сақталған осы бүлінбей қалған қалалардың бірі осы мынау қазіргі айтып тұрған біздің қастек қаласы. Қаланың ал енді бұл қалаға не болды, қалай құлады? Жалпы қала 6 ғасырға жуық өмір сүрген. 13-ші ғасырдың аяғынан бастап қаланың өмірі құлдырай бастаған. Бұған бірнеше себептер болды. Бұл жерде мысалы Шыңғыс ханның әлгі армиясының зардабы, одан кейін бір экологиялық жағдайлар, үшіншіден жалпы шаруашылықтың түрінің өзгеруі. Жалпы жер шаруашылығын құнттамай, мал шаруашылығына ауысқаннан кейін, одан кейін тағы бір ең бір өзекті мәселе, сіздер білесіздер, 13-ші ғасырдың аяғынан бастап Ұлы Жібек жолы тоқтап қалды.
қалалардың арасындағы, халықтар арасындағы байланыс үзілді. Міне сондықтан қала өмірінде халықтар бір-бірімен араласпай қалды. Сауда-саттық жолы тоқтады. Сондықтан шаруашылықтың бір ғана түрі мал шаруашылығы болған. Осы қаланың құлауының бірден-бір негізгі себебі осы деп қазір кезде айтып жүрміз, оны жазып жүрміз. Осы қалаға да осындай уақыт деген. Өйткені мынау археологиялық материалдарға байланысты 14-ші ғасырдың басынан бастап бұл жерде өмірдің толық тоқтағандығы содан кейін мына үлкен қаланың құлауына себепші болған. Міне қаланың осындай тарихы бар. Ал енді қорытындылап көретін болсақ, біздің білгеніміз. Біріншіден, түркі өркениеті ұлы жібек жолы жүйесі арқылы байланыстар орнатқан территорияларға таралды. Ал мұны бақылауда ұстау, орасан зор күшті. Әскери күшті де, саяси күшті де шоғырландыруды талап етті. Осының нәтижесінде көптеген түркітілдес тайпаларды біріктіретін орталықтандырылған қуатты мемлекет құрылды. Кейінірек ол батыс және шығыс түркі қағанаттары болып бөлініп кетті. Екіншіден, бәріміз білетіндей мемлекет бұл қоғам ұйымының белгілі бір мақсаттарды көздейтін және белгілі бір қызметтер атқаратын жоғарғы сатысы. Шығыс түркі қағанаты да далалық мемлекет белгілеріне ие болды. Шығыс түркі қағанатының экономикалық құрылымы көп салалы болып күрделі шаруашылық процесін бастан кешірді. Дәл сол экономикалық сала қағанаттың қуаттылығының негізгі себептерінің бірі еді. Шығыс түркі қағанатының дамуы мен күшеюінде көрші мемлекеттермен сауда қарым-қатынастары болғандығы маңызды рөл атқарды. Үшіншіден, көптеген әскери қақтығыстарының салдарынан шығыс түркі қағанаты әлсірегеннен кейін Қытай бастаманы өз қолына алып, халықаралық сауда-саттықты бақылауға тырысты. Осылайша 600-ші жылының екінші кезеңі шығыс түркі қағанатының әлсіреу кезеңі болғандығын атап кетуге болады. Қағанаттың ыдырап кетуінің негізгі сыртқы себебі сауда жолдарының бақылауды уысынан шығарып алғандығы болып табылады. Сол себептен қалалар иесіз болып, адамдар өмір сүруге қолайлырақ жерлер іздеп, қоныстарын тастап кетті. Төртіншіден, шығыс түркі қағанатының ыдырауының ішкі себептеріне билікті мұрагерлікке қалдыру ерекшеліктеріне жатқызуға болады. Түркі мемлекетінің бүкіл тарихында билік үшін ішкі саяси күрес толастамады. Бұл әрине мемлекетті әлсіретті. Қортынсында айта кетеріміз, мәдени элементтер, туыстық қарым-қатынастар, жалпы өмір сүру салты оңтүстік Сібір мен Орталық Азияның солтүстік аймақтарындағы көшпенді түркі қоғамының әлеуметтік ынтымақта болуын қамтамасыз етті. Сол кездегі шығыс түркі қоғамының шағын ғана Алтай тобы халықтарынан ірі саяси құрылымға айналуына таң қалмасқа болмайды. Өз кезегінде адам әр қашанда Құдайға жақын болуға тырысқан. Осы жолда адамзат не ойлап шығармады десеңізші. Көне заманғы адам денесін әшекейлеп сурет салды. Аяқ қолдарын тіпті бас сүйегінің формасын өзгертті. Бас сүйегін қолдан өзгерту палеолит дәуірінде пайда болған және бас сүйекке табынудың көрінісі немесе жаңғырығы ретінде қарастырылады. Бас алудың көптеген іздері бар. Бас сүйек ол жаретінде де және тостаған мен тұмар ретінде де пайдалану үшін алынатын болған. Скифсақ халықтары сәбидің бас сүйегін қолдан өзгертуді не үшін және қалындай жолмен қолдады. Бұл туралы біз келесі бағдарламамызда әңгімелейтін боламыз. Онда осы мақсатта пайдаланған тас бас туралы сөз қозғаймыз.